Bugün oblıstı kitabxanada Alem Adibiyatının klasikasına aynalgan ulu aqın 3-5 tuğundulardın avtoru Aleksandr Sergeyevich Pushkin'in tuğan künine arnalgan saltanatta jıyın ötti. Mereke aqının Kazakstan'a kelgenine 190 jıl toluğu negizinde uyumdastırılgan. Таңертеңнен бастап кітапхана алдындағы алаңда әдеби көрме ұйымдастырылды. Сонымен қатар танымдық викториналар мен квестер өткізілді. Бүгін адамзаттың ұлы ақыны Пушкиннің туған күні, жыл сайын Пушкин атындағы кітапханасы зор үлкен қуанышпен атап өтеді. Бұл атап өтуге тұратын мереке. Бұл күні Пушкиннің өлеңдері оқылады. Пушкин туралы әңгімелер айтылады. Пушкиннің шығармаларына сықатталады. Кітап көрмесі болады. Жүрек жарды лебіздерін білдіреді. Пушкин халықтық ақын. Пушкиннің шығармалары қарапайым халықтың жүрегіне жақын, әркімге түсінікті болғандықтан Пушкиннің туған күнін осындай зор салтанатпен атап өтеді. Алаңда Александр Сергеевич Пушкин ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсімі бәрімізге ортақ Пушкин мерекелік бағдарламасының негізінде бастау алды. Жиналған жұртшылық ақынның ағылшын, неміс, түрік, француз, қытай тілдеріндегі өлеңдерін тыңдады. Лирикалық шығармаларын еске алды. Ұлы ақынның туған күніне орай өткізіліп жатқан мерекелік жиынға қатысып тұрғаныма қуаныштымын. Пушкин шығармашылығын өзім қадір тұтам. Мереке ақынның Қазақ жеріне келгеніне 190 жыл толуымен байланысты. Өлеңге жырға жаны құмар көпшілік бүгін осы мерекеге жиналды. Жақсы деңгейде ұйымдастырылуда. Мамандар оқырмандарды кітапхана сайтындағы Абай және Пушкин көрмесін тамашалауға шақырды. Аталған көрме қос данышпан жазушының шығармашылық жақындығы мен рухани туыстығын ашып, Абайдың орыс ақынын шексіз құрмет тұтқанын аңғартты. Айта кетейік, шарада Шығыс Қазақстан орыс мәдени орталығы ұжымы мереке қонақтары үшін ән шашу ұсынды. Ардана Серікқызы, Александр Каримов, Алтай ақпарат.